Ассаламу алейкум, қазақ елі. Мен мына 1-ші желтоқсан Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күніне қарсымын. Себебі біздің Қазақстан Республикасында 30 жыл бойы елбасы Нұрсұлтан Назарбаев 30 жыл бойы билікті узурпация етіп, әділетсіз сайлау арқылы билікке ешкімді реальны кандидаттар жібермей билікті күшпен ұстап отқан адам, және еліміздің байлығын, асты-үстіні байлығын шетелдерге сатып, өзінің семьясын, жанұясын, кланын байытқан адам халықтың байлығы арқылы, және де жерімізге қытайларды қаптатып, жерімізді қытайлыққа, шетелдіктерге сатқан адам халықтың мінезімен санаспай, және де билікке шындықты айтқан Заманбек ағамызды, Алтынбек ағамызды өлтірткен адам, және де мына Жаңаөзенде бейбіт халыққа, мұнайшыларға оқ атқан адам, және де билікке шындықты айтып, белсенділік танытқан адамдарды, елім жерім деген жер үшін шыққан адамдарды, мысалға Макс Боқаевты, тағы да басқа азаматтарды қаматқан адам, және де саяси тұтқынды мысалға Мұхтар Жәкішев, және де көптеген белсенді азаматтарымызды түрмеге жаптырған адам, елім жерім деген белсенді отанды патриоттар жаптырған адам, және де мына еліміздің асты байлығын 30 жыл бойы басқарып сатып, халықты ең соңында екі сиыр алыңдар деп халықты сондай дәрежеге түсірген адамға мен 1-ші желтоқсан президент күнін тойлауға, сол адам құрметіне президент күнін тойлауға қарсымын.